Құрметті көрермен, сіздерге жадырап, жайнап, жылы шуақ сыйлауға дайын отырмыз. Бүгін Арайлтан бағдарламасы ерекше стилде, ерекше бағытта. Өйткені бүгін бізде кереметте қонақтарымыз да бар, е? Дұрыс айтасың, бүгінгі біздің қозға отырған тақырымыз достық тақырыбы болса, дәл осы тақырыпта арнайы психолог маманымызды студияда. Арайлым Тоқсанбаева, Арайлым, қош келдіңіз. Қош көрдім. Сізді қайта көруге қуаныштымыз, көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы. Енді бүгін достық тақырыбын қозғап жатырмыз, жаңа эфирден тыстайтып кеттіңіз негізі. Достық деген ұғымға қандай сипат берер едіңіз өзіңіз? Негізі достық дегеніміз ол екі адамның бір мақсатты түрде, екеуінің ойы бір жерден шыққан кезде, бір-бірін жағдайдың байланыстырған кезде достық болу. Сол достықтың арғарай ұласуы. Олардың жаңа әрбір жағдайда, әр ситуацияда, мысалы, бала кезінде ойын арқылы достасу, мысалы, өзіне жаңа тіл тапсалатын баламен ойнай бастау. Сол достықтың ұласа беруі. Кішкентайынан бастап, сол мектеп кезінен, мысалы, бала бақша кезінен дос болып білетін адамдар бар. Кейбір адамдар досты жаңағы өзінің мектеп кезінде табатын балдар бар. Адамдар бар. Кейбір негізі адамның осы өмірлік сатысындағы болатын достықтардың ішінде мына студенттік кездегі достық ол ең үлкен көп жолға қалатын. Ұзақ жылдарға қалатын. Иә. Жалпы енді адам баласы достықты бала кезден бастаған да, жастық кезден дос болған жандармен достық ұзақ болады деп жатыр. Сол қаншалықты рас шынымен де мысалы? Бұл мектеп кезінен болатын достық көбіне, мысалы, ол адамдар бір жерде жүру, мысалы, бір ауданда қалада, мысалы, бір қалада тұру. Және оның, мысалы, қоршаған ортада сертеді, және оның, мысалы, жолдасын алғаннан кейінде, олар отбасылы болғаннан кейінде, мысалы, отбасылық қарым-қатынас болатса, онда ол достықтың одан сайын нығаю. Бұл жерде енді, бұл жерде жаңа ер адамдардың көбінде ер адамдарда қалады. Әйел адамдарда қалмайды, себебі әйел адам қалай болғанда ол басқа отбасыға түскенде оның жолдасының көзқарасы бөлек болып, ол әйел адам қалай болғанда да ер адамға бағынышты болғаннан кейін ол көбіне өзінің достығын ұмытады. Ал ер адамдар мына отбасылық достық ол ары қарай олардың достығын нығайтады. Енді осы жерде әйел мен ер адамның арасында достық бола ма? Осы сұраққа жауап айтып кетсеңіз, өйткені көпшіліктің арасында кейбір айтады болады дейді, кейбір болмайды дейді. Бұл енді елуде елудеге болады. Кейбір әйел мен ер адамның арасында достық болады. Егер олардың жаңа өзінің белгілі бір сұранысы, қабылдауы, бәрі шынайы болу. Ал кейбір адамдарда егер ол достықтың жаңа махаббатқа ұласып кететін жағдайлар да бар. Мысалы, ол деген мысалы ұнатып қалу, оның осы қасиеттерін ұнату арқылы мысалы достықтың жаңағы пердесімен жүріп, бірақ шын мәнісінде ұнатуы мүмкін. Я қыз бала, я ер адам. Сондықтан ондай кезде бұл достықтың ары қарай ұласып кетуі екеуінің өзінің жаңағы ашық сөйлесуіне байланысты. Ал кейбір адамдар мысалы оған ұялып, мысалы мен оған дос ретінде қарадым баста, мен ол менің досым деп жаңа өзін-өзі алдауы мүмкін. Сондықтан ондай кезде жаңа адасу, шатсу болады бұндай кезде. Меніңше, мен де ойлаймын, мысалы қыз балдар, ер балдармен дос болған кезде өзіне бір ұқсатып, нәзік бір қызға, қылығы қызға ұқсайтын қыздармен, жігіттермен сөйлескен жақсы көретін сияқты. Ал кейбір қыздар болады, мына ер мінезі болады да, қыздар ер балдармен көп сөйлескенді ұнатады. Мен өзімнің тәжірибемде солай сияқты. Бәлкім, білмеймін. Енді қазіргі заманда көп адамдар айтып жатады, шын достық жоқ, бәрі жаңағы пайданы ойлайды деген сияқты. Осы пікірмен сіз келісесіз бе, психолог ретінде? Бұл пікірмен келіспеймін, бәрі адамның өзіне байланысты. Егер сіз өзіңізді рухани жағыңыздың кем болсаңыз, ешкімнен кем болмайсыз. Сіз адамға қалай қарым қатынас жасайсыз, мысалы сіз ол кісіге шынайы болып тұрсаңыз, ол қаншалықты ол кісіде жаңа өзін не дұрыс қабылдамай тұрса да, ол белгілі бір уақытта түсінеді. Ол бәрі адамның өзіне байланысты. Сіздің өзіңіз қалай адамға қарым қатынас жасап тұрсыз, сондай қарым қатынасты сіз жауапқа аласыз. Сондықтан пайда, қорлық жаңа несі, ол енді біздің қазір қоғамның сұранысына да кіріп баратыр шыны керек ол. Мысалы адамдар өзінің ол жаңағы
бір жаңа Тұрсынбек айтқандай, жаңа класстасымды көргенде, ол жаңа егер бір орында отса, біз оны құшақ жая қарсы алып, ал егер жаңа ол ешқандай жағдай болмаса, біз оны ысыруға, өмірімізге кіргізбеуге тырысамыз деп. Бұның да шындыққа айналып баратқан жағдай негізі. Бірақ көбіне мен адамдарға тілейтінім, адамдар өзіңіздің жүрегіңіз ашық болса, сізге де сонда жүрегі ашық адамдар. Ал сіздің пешенеңізге жазылса, сол мансапқа жету, сол байлыққа жету, ол ешқайда қашпайды. Енді көп адамдардан естеймін, я, шын дос болдым, адал болдым, бірақ ол кісі мені сатып кетті деп жатады. Одан кейін кейбір адамдар өзі ешқандай дос жақындатпайды, адам жақындатпайды, бір осындай бір шекарасын ұстап тұрып, дос болуға қиналады. Жалпы дос, бірумен дос болуға қорқады, я, осындай адамдарға қандай кеңес айтар едіңіз? Бұндай адамдарға кеңес айтатын болсақ, бұл кісілерге айтатын, өмірде бұны сабақ ретінде алу керек. Бұл болды, ол бұл керек сізді түсінуге. Ол бір белгілі бір сіздің рухани жағыңыздан бір сатыға жоғарылатты. Түсінікті, ол сіз тәжірибе алдыңыз. Сондықтан адамға сенуді ешқашан жоғалтпау керек. Адамға басқа адам жолығу, ол әбден мүмкін. Сондықтан бір ғана адамның жасаған қиянатына бола, сіз өзіңізді шектетуге құқылы емессіз. Сіздің өзіңіздің ішкі жан дүниеңіз босайды одан. Ешқандай ешкімнің ештеңесі кетпейді. Сіз өзіңізді өзіңіз мықты, жаңа үлкен өзіңізді ренжітуге апарасыз. Сіз өзіңіздің ғана неңіз кетеді. Ал жаңағы келесі досты таңдаған кезде сіз бұны бір өзіңізге неғылып түртіп алуыңызға болады. Енді жар таңдағанда деп айтып жатады, көп жерлерден оқимын, жар таңдағанда ең бірінші адамдар бір-біріне жақсы дос болу керек дейді. Сосын барып жаңа жоғарыда айтып кеткен махаббатқа ұласуы мүмкін дейді. Немесе жар таңдағанда бірінші ол кісімен дос болу алу керек, сосын барып жаңағы тұрмыс құру керек деп айтып жатады. Осы қаншалықты дұрыс негізі? Енді жар таңдағанда бұл жер енді әркімнің әртүрлі жағдайды не істейді, жаңа қабылданады. Бірақ негізі дос болып арқылы деген ол, мен ондайға көп келісе бермеймін. Себебі бірінші адам сүйіспеншілік болу керек, екі ортада сыйластық болу керек. Сыйластық бар жерде, сүйіспеншілік бар жерде ол ешқашан бір біріне жамандық жасамайды, және олар дос болуға тырысады. Ол барлық жаңағы жанұяның сұранысын орындай алады. Сондықтан ондай жаңа бірінші дос бол, одан кейін деген сөзді мен ондай келісе алмаймын. Адам ең бірінші сүйіспеншілік пен сыйластық бар жерде адам көп затқа кешіріммен қарайды. Көп затқа. Себебі ол өзінің сол жаңағы адамды таңдағанына өкінбейтіндей болады. Мына көбіне тұрмыс құрмаған егде жастағы әйелдерде достары көп болады. Мысалға деймін да, олардың енді достығы жалпы осы тұрмыс құруға кедергі бола ма? Достар көп болғанда егде жастағы әйелдер деп талып, ер адам деп талуға болады. Қазіргі таңда бізде қоғамда көп бойдақ адамдар, ажырасқан адамдар көп. Бұл жерде мына достың көбісі, мысалы бізде қарап отырсаңыз, қазір кешкі жаңа қыдырыс деген көп та. Ондай жерде мысалы бізде айтады көбіне, сен жаңағы мысалы отбасы құрған адаммен, мысалы сіздің жолдас қызыңыз бар, яғни жолдас балаңыз бар, ол үйленбеген, сіз үйленгенсіз, сіз тұрмыс құрғансыз дейік. Бірақ сіз сол отырыста отырған кезде ол кісінің жаңа сөздері әсер етеді кейбір жерлерде. Ол қызғанып айта ма, может жаңа мүмкін бұл неге осыншама тұрмысқа шыққаннан кейін өзін өзі менен алшақ кетті деп айтуы да мүмкін. Сондықтан ол кезде айтуы мүмкін, мысалы сен неге шықпайсың, неге сен жаңа жолдас күйеуге шықтың, бізді ұмыттың деген сияқты қыздардың арасында ол әңгіме болады. Реніш болады. Бірақ бұл жерде айтатын адамдарға ең бірінші, сіз отбасы құрғаннан кейін сіз қаншалықты оған құқылы емессіз оның отбасынан алып шығуға. Ал егде жастағы әйелдер неге дос болып жүреді? Себебі ол кісінің адамдарына энергия деген әр затқа бөліну керек өзінің уақытымен. Мысалы біз бала кезімізде ойын арқылы шығарсақ энергиямызды, студент кезде мысалы біз оқуға, білім алуға, жаңа өзіміздің әр жерден көзімізді ашамыз, білімді, мына зат
үйренеміз, да? Мынау қызық екен. Ал мына отбасы құрғаннан кейін әйел адам негіз энергиясы көп болады да, әйел адам балаға да үлгереді. Ер адамға да үлгереді. Сол мысалы ер адам шықпаған әйел адамның энергиясы сол жауап қалады. Соны көбіне мысалы карьераға салады ол. Сол мына адамның бойындағы энергияны шығарып тұру керек та. Сол кезде мына достарды көбеюі, өз сияқты жаңа өзінің ортасы, өз сияқты дәрежедегі, сол жаңа қоғамда пікіріп, сол өзіне келетін адамдарды олар дос қыла бастайды. Мына адал достық дейміз ғой, енді адал достық деген бар, амал достық деген бар. Негізі екі адамның қарым-қатынасын нығайту үшін екі достың қарым-қатынасы не керек жалпы? Қандай қасиеттер керек? Енді қасиеттер, ең бірінші досты бәрінен бұрын қандай жағдайда болсын ұмытпау керек. Қандай жағдайда болсын, ол бай болсын, кедей болсын, ұмытпау керек. Сен оны, сен болған дейін өзінің адам ретінде сен таныдың, адам бейнесінен шықпау керек. Себебі адамды нығайтатында достық қиындық, жағдай, қандай болмасын бір кикілжін, мысалы, соның бәрі адамның өзінің сол достықты нығайтуға үлкен әсері бар. Сондықтан адам болып қалуға талпыну керек. Және достықты өзіміздің бойымыздағы қасиеттерімізге қарай аламыз. Сондықтан әркімге де адал болуға тырысу керек. Қаншалықты ол сізге, бізде қазақта бір үлкен мақал бар ғой жақсы, мысалы, таспен ұрғанда аспен ұр деп. Сондықтан барлық уақытта ол кісіге жақсылық жасаудан аямау керек. Ол қалай болғанда да ол адам түсінеді. Енді осы ретте жақында бір жерден оқыдым, есімде жоқ, әлеуметтік желіден оқыған сияқтымын. Көп сын пікір айтатын адамдар шын мәнінде сол адамды көре алмайды дейді. Иә, мысалға біз айтып жатамыз, жаңа бағдарламаның басында айтып кеттік, дос жылатып айтады деп. Көбіне бізде мен саған жаным ашығаннан айтып жатырмын деп, сен жаңағы бір жерің дұрыс емес, мына жерде дұрыс жасамадың деп айтады. Осы қаншалықты рас? Психолог ретінде айтып кетсең. Шынымен де тегізіп бір соның бір ашуы ызасына тиін деген мақсатпен айтамын екен. Негізі дос жылатып айтады деген сөзбен келсем, себебі дос ол саған жаман болсын деп айтпайды. Енді жаңа қызғанышпен айтатын адамдар, ол енді әр ситуацияға байланысты. Мысалы, кейбір адамдар, мысалы, дос болып келдік дейді де, мысалы, бірнеше жыл дос болдық, бірақ мен мысалы үй алып жатқанда, я мысалы машина алып жатқанда, ол кісі мен ұнатып тұрған затымнан, жаңағы бағытымнан қайыруға тырысты дейді. Бұндай кезде мен ойлаймын, ол адам бағытынан қайтаруға тырысса, сіз, значит, оның ықпалында жүрген адамсыз. Сіз өзіңіздің пікіріңіз болса, ойыңыз болса, сіз одан ақыл сұрамайсыз, оған тек қасыма еріп жүріңіз деп айтуыңыз керек, мысалы. Ол себебі қызғанышты тудыртатын өзіміз де кейде, шыны керек. Қалай? Өзіміз тудыртамыз. Себебі, мысалы, көп затты көрсетеміз, мысалы. Мақтанып қоямыз, шектен тыс мақтанып. Себебі, ол мақтаныштың өзінде, мысалы, уақыты бар, орны бар, және шектеуі бар. Кейде біз, мысалы, қасымыздағы, мен жақсы жерде жұмыс істеймін, мысалы, ал менің қасымдағы дос қызым, ол орташы жұмыссыз, үйде отырып қалған адам болсын деке. Мен, мысалы, мен осылай істеп атым, мен мынандай қылдым деп айтып, шектен тыс мақтана берсем, оның да реніші пайда болады. Себебі ол да адам ғой, қаншалықты не істеген. Ода да сезім бар, ода да күйі бар. Ол да, мысалы, жолдасы бере алмаған жағдайды, сіздің жолдасыңыз беріп отырса, ол да реніші тудырады. Сондықтан ондай көп не істемек. Ондай кезде көбіне жолдас қызыңызды шығаруға тұрсыз. Бұл жерде ақша деген кетеді ол. Уақытша зат. Сондықтан көңіл күйіне қаяу түсірмейтіндей жасауға тырысу керек. Шынына керек қызғанышты өзімізді тудыратын жағдайлар болады. Сондықтан ол бәріміз адамның өзіне байланысты. Менің пікірім барлық уақытта ол солай. Өзімізге байланысты. Мен қандай боламын, менің жанымдағы да достарым сондай болады. Болады, мысалы, кейбір адамдар дос жоқ, дос жоқ деп жатады, досқа мүлдем сенбейді, жоқ, менде дос ешқандай жоқ, бәрі таныс деп айтып жатады. Ал кейбір адамдар жалпы дос деген керек, достарды іздейді, жалпы адал дос тапқысы келеді. Мысалы, сол өзіммен сондай бір жандардың бірін шығарым, бір өзіме жаныма жақын, бір қай кезде де қасында табылатын дос. Әзірге жоқ, кесінде. Әзірге, енді бар шығар, деп ойлайды. Бір жерде жүрген шығар дейсің ғой. Жоқ, мына бізде
бәрінен бұрын жаңа жоғарыда айттық қой, ер адамдар көбіне достықтың адал болғанын және олар барлық уақытта өмір бойға іздейді. Әйел адамдар мына қоғам ортасы өзгерген сайын да достарды жанара береді. Жанара береді. Себебі біз эмоцияға көп белгіш болғандықтан біз эмоциямызға жақын адамды іздейміз. Ал ер адамдар олар шынайылықты болғаннан кейін оларды айтсадық холодный ум деп жаңағы нақты салқын қандылық иә сондықтан ол кісілер көбіне өзіне жаңа жанына жақын барлық уақытта міне мені қолдайтын адам деп іздейді. Енді ол жаңағы дос таба білмеу ол сіздіңіз бір белгілі бір өзіңіздің ішкі жан дүниеңізде бір реніш болуы мүмкін. Мысалы біреумен кезінде достаспай қалып жаңағы айттық қой бір көңіл қалып қою содан шыға алмай жүруіңіз де мүмкін. Сондықтан сізге сол өзіңізбен жұмыс жасау керек, негізі өзімізбен жұмыс, сонда ғана біз жаңағы ары қарай дами аламыз. Енді Арайлым ханым, таңертең уақытыңызды бөліп келіп осындай пайдалы сұхбат бергеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Өкінішке орай уақытымыз шектеулі, сондықтан сізбен қоштасуға тура келеді. Көп пайдалы мағлұмат алдық. Өзіңе түртіп алдым. Рахмет сізге. Ал біз көрермендерімізбен қоштаспаймыз, аздаған үзілістен кейін қайта жолығатын боламыз.